Алдымен өткен аптада Ресей әуе күштеріне қатысты қайғылы оқиғаны еске салып өтсе. 17 қыркүйекте кешкі сағат 22:07 шамасында Израильдік 4 ұшақ Латакия аймағындағы нысанды атқылайды. Бомба тастаған соң әскери базаға қайтуға бекінеді. Ал сириялық ескі С-200 әуеден қорғану жүйесіне кешігіп қосылған. Сөйтіп жойғыш ұшақтарға бағытталған оқтұмсық Хмеймим аэродромына қонуға бет алған. Ресейлік И-20 ұшағына тиді. Нәтижесінде ұшақ құлап, 15 ресейлік әскери ажал құшты. Кейін Израильдің жоспарлаған операциясын ресейлік әскерлер ескертілмегені мәлім болды. Бұл хабар жедел желі арқылы соққыға бір минут қалғанда ғана жеткен. Бірақ Тель-Авив бұл айыпты мойындамады. Кешірім де сұраған жоқ, тек көңіл айтумен шектелді. Ал Ресей тарапы Израильді кінәләп, тиісінше жауап қайтуға дайындықты бастап кеткен еді. Бірақ президент Путиннің мәлімдемесі бұл үдеріске аздап тоқтау салғандай болған. Скорее, это похоже на цепь трагических случайных обстоятельств. Ил-20 ұшағымен болған қайғылы оқиға кезе соқтық. Израильдің біздің ұшаққа қасты ойламаған анық дегенмен бұл істің мән-жайын тексеру қажет. Не десе де, бұл ел үшін, әскерлер мен олардың жақындары үшін трагедия. Шын көңіліммен қайғырып, көңіл айтамын. Осымен жағдай тынышталғанда еді. Тек араға бірнеше күн салып, Ресей Израильге қарымта жауап қайтатынын мәлімдеді. Сөйтіп Сирияға С-300 әуе қорғаныс жүйесі кешенін беретін болып шешім қабылдады. 2013 жылы Израиль тарапының өтінішінен соң Сирияға С-300 кешенін тасымалдау процесін тоқтаттық. Ол кезде келісімге келіп, сириялық әскерлер арнайы дайындықтан өтіп қойған еді. Израиль өтінген соң бір сәтте барлық үдерісті тоқтаттық. Бүгін жағдай өзгерді, және оған Израильдің өзі кінәлі. Бұл мәлімдемеден соң жақан жұртшылығы Ресейдің шешімін қызу талқыға алды. Ал Израиль премьері Бениамин Нетаньяху Ресей президенті Владимир Путинге хабарласып, С-300 діттеген жеріне жеткізілсе, Сирияда қақтығыстар көбейеді деп қауіп айтты. Сондай-ақ ақштың ұлттық қауіпсіздік кеңесшісі де Ресейдің бұл шешіміне қатысты мәлімдеме жасады. Ресейдің Сирияға С-300 кешенін беру жоспары қауіпті процесс деп санаймын. Бұл аймақтағы қақтығыстың ушығуына әкеліп соғы мүмкін. Ресей үкіметі бұл шешімді қайта қарайды деп сенемін. Әлем елдері үрелінетіндей ақ, себебі С-300 зениттік зымырандық жүйелердің ең жүйрігі. Ол ірі өнеркәсіптік және әкімшілік ғимараттарды, әскери базалар мен бақылау бекеттерін жаудың әуе және ғарыштық шабуылдарынан қорғауға арналған ең мықты жүйесі. Израильдің Ресейдегі экс-елшісі Цви Магенде С-300-дің Сирияға берілуін құптамайды. Бұл кешеннің берілуі Израильдің Сириядағы әрекеттеріне кедергі болары сөзсіз. С-300 кешені бар тарап түрлі қақтығыстар ашуы мүмкін. Онсызда жағдай шиеленіскен аймаққа бұл жүйені жібердің қажет жоқ. Израильдің әскери күштерімен байланыспауға шақырамын. Әлем сарапшыларының пікіріне Мәскеуде тиісінше жауап қатты. Ресей президентінің баспасөз хатшысы Дмитрий Песковтың айтуынша, тасымалданған кешенің өзге елдерге мүлдем қатысы болмайды. Бұл процесс ресейлік әскерилерді қорғау үшін ғана жасалып отыр. Өз кезегінде Сирия сарапшылары Ресей мен арадағы серіктестікті жоғары бағалап отыр, ал Израильдің Мәскеудің бұл жауабына қандай қадамға баратыны белгісіз әлі. Менде бар осы, Бауыржан. Рахмет, Жансұлу.